Замандастар, өздеріңізге арнап интернеттен табыс атты телесериалымыздың кезекті сериясын ары қарай жалғастырамыз. Мен осы видеоның алдында Битукеш обменниктен қалай CoinsBit биржаға цифровой долларды алып келуді көрсеттім демонстрация экраны арқылы. Енді ары қарай сол цифровой долларды CoinsBit биржаға түскеннен кейін оны қалай жаңағы монетаға айландырамыз. Бір сөзбен айтқанда, монетаны қалай сатып алатынымызды туралы видеомен жалғастырамыз. Атым Үміткүл Ыбырайымқызы қазіргі таңда интернеттен табыс табатын мүмкіндікті қарапайым отандастарымызға қолымыздан келгенше жаңағы дәріптеу. Міне өздеріңіз, егер сіз бұл каналға тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойыңыз, себебі маңызды ақпараттарды жіберіп алмайсыз. Егер тіркелген болса, сізге жаңағы уведомление деп айтамыз, келіп отырады да, содан біздің платформа, площадка туралы ақпаратты көріп отырасыз. Бұл канал арқылы қазіргі таңда қарқынды жұмыс жасап жатырған PLC Ultima өнімімен Platin World площадкасында жұмыс жасап жатырмын. Одан да басқа бағыттарым бар. Дәл қазіргі таңда ол бағыттардың барлығын тек қана диверсификацияға ұстап отырмын. Ол бағыттарда команда құрып жұмыс жасап жатырған жоқпын. Команда құрып жұмыс жасап жатырғаным қазіргі таңда Platin World площадкасы болып отыр. Интернеттің шексіз мүмкіндіктерін өздеріңізге таныстыру сериясын ары қарай жалғастырып жатырмыз. Мына біздің жаңағы мен жоғарыда көрсетіп кеттім ғой, обменник, Битукеш обменник арқылы қалай ақша, Битукеш обменниктен кеткен ақшаларыңызды өздеріңіздің кабинеттеріңізге кіріп, ваши операции деген бөлімін қарайсыздар. Сіздерде статус выполненная заявка деп тұрады. Орындалды деген сөз ғой. Бұл осылай сіздің ақшаңыз кетті деген сөз. Бұл жерде курс қандай курспен алынды, қанша ақшаңыз кетті, қанша цифровой доллар алдыңыз, барлығы осылай көрініп тұрады. Енді ары қарай жұмысымызды CoinsBit биржада жалғастырамыз. Бұл жерде биржаға келгеннен кейін, мысалы сіз бұрын соңды биржамен жұмыс жасамаған болсаңыз, как раз сізге ең оңай, тиімді, қиын емес, ішіндегі функциялары да жалпақ тілмен айтқанда қарапайым өзіміздің отандастарымызға арналған барлығы көрініп тұр. Пользователь, мынау кабинеттеріңіз міндетті түрде жаңа профильдарыңыз подтвержденный, верифицированный болу керек. Міндетті түрде ең басты сіздердің мән беретіндеріңіз, себебі кабинеттен ақша шығар кезде неверифицированный аккаунттан өзіңізді растамасаңыз ақша шықпайды. Ары қарай ақшаңыз сіздің кошелек баланста тұрады. История депозитада кірген шыққан ақшаларыңыз, история выводада кірген ақшаларыңыз, история депозитада, история выводада шыққан ақшаларыңыз көрініп тұрады. Енді ары қарай ақшаңыз, жаңағы мен жоғарыда алдыңғы видеода поискіні көрсетпеппін. Поиск деген міне тұр. Осы жерде тұрады. USDT-ға жаңағы менің Битукеш обменник алып келген ақшам осылай түсті. Бұл ақшаны ары қарай монета сатып алу үшін міндетті түрде торговый балансқа, мен основной балансқа түсті менің ақшам. Оны ары қарай торговый балансқа осы кнопканы басып ары қарай аударамыз. Мен торговый деп шықты, макс дейміз да, бар алған ақшамызды осылай аударып алдық. Енді біздің ары қарай қозғалысымыз қалай болады? Біздің ары қарай қозғалысымыз, жаңағы монетаны кіргізіп алдық, Битукеш обменник арқылы основной баланста тұрды, основной баланстан торговый балансқа ауыстырып алдық. Енді біздің мақсатымыз монета сатып алу. Оны сатып алу үшін торговля дегенді басамыз, классический торговля дегенді басамыз. Сөйтеміз да, жаңа қазіргі таңда біздің монетамыз қарқынды түрде өсіп жатыр, өздеріңіз көріп отырсыздар, 30.500 болып тұрған ең азы. Сол монетаның үстіне баса саламыз, ең азының үстіне басамыз да $30 сатып ала саламыз осылай. Покупка деп бермеді. Өтіп кетті ау деймін соған қарағанда. Қазір сөйтіп отырғанда жетпей қалар, одан да мына біреуді ала берейін. 33.449 болып кетті. Мына біреуді ала берейін. Ең төменгісін 33.449-ды покупка деп подтвердить деген кнопкамен сатып алайын. Міне дәл қазір өздеріңіздің алдарыңызда мен дәл қазір монетаны сатып алдым. Енді мен сіздерге именно осы видеода CoinsBit биржа туралы қысқаша ақпарат беріп кетейін. Мен дәл қазір өздеріңіздің алдарыңызда монетаны сатып алдым. Монета маған сразу же балансқа түсті. Монета менің балансқа түсті. Монетаны қанша сатып алдым, жерден көре салуға болады. История торговты ашамызда. Міне осынша монета сатып алдық. Осынша монета сатып алғанымыз осылай көрініп тұрады. Енді ары қарай монетаны сатып алдық.
фермаға дайындап қойдық. Енді келесі видеода ферманы қалай сатып алатын туралы видео түсіретін боламын. Міндетті түрде ол видеоны да жіберіп алмаңыздар. Мен дәл қазір қалай монета сатып алу, отложенный ордер, монета сатып алғандағы операцияны қайдан көруге болады? Осы мына жерде история торгов деп тұр. Осы историядан қарап отырасыздар. Мысалы, мен оның алдында 28 000 долларға биткоин сатып алыппын. Мен енді ашып қойғанмын ол кезде ордер. Биткоин дәл қазір одан да төмен түсіп кетті ғой. 28 000 долларға мен өзімнің биткоинімді заморозкиге қойып қойдым. Отложенный ордер деген, отложенный ордер туралы сіздерге жаңа тағы да ақпарат беріп кетейін деп отырмын да. Мысалы, мен өзім мына жерге активный ордера. Міне мен, например, биткоинді 10 000 долларға сатып алам деп ордер ашып қойдым. Осы отложенный ордер. Егер биткоин нарықта 10 000 долларға түсетін болса, менің осы жаңағы ашқан ордерім жабылып кетеді. Значит, мен 10 000 долларға биткоин сатып алам деген сөз. Бұны не үшін көрсетіп жатырмын? Биткоин болсын, басқа монета болсын, қандай монетаны алғыңыз келеді? Мысалы, қазір нарықта PLC Ultima монетаның құны 33 200 плюс-минус болып жатыр ғой, Егер сіз бұл бағаға алғыңыз келмесе, төмен бағаға алғыңыз келсе, өзіңіздің бағаңызға, мысалы, мына бір партнерлар біз сияқты 32 222-ге өзіне ордер ашып қойған. Тура сол сияқты сіз де осылай ордерді ашып қоя аласыздар. Өзіңізге солай отложенный ордер ашып қоясыз. Енді бұл жерден сатып алғаннан кейін сіздің ақшаңыз қайда түсті? Сатып алғаннан кейін сіздің ақшаңыз балансқа, торговыйға түсті. Торговыйға, мына жерге келіп түсті. Менде енді өзімнің де монеталарым болғандықтан бәрі араласып кетті да. Сіздерде осылай торговыйға түседі. Оны сіздер міндетті түрде мына кнопканы басу арқылы основной балансқа аударып аласыздар. Основной балансқа түскеннен кейін барып біз өзімізге ферма сатып аламыз. Тағы да қайталап өтейін, сіздің сатып алған монетаңыз торговый балансқа түседі. Торговый баланстағыны міндетті түрде мынау кнопканы басу арқылы основной балансқа аударып аласыздар. Менде енді торговыйда да основнойда монета тұрғандықтан мен енді аудармаймын. Себебі менің мына жерде тұрған монетама қазір партнерға ферма сатып алып беремін. Осылай сіз өзіңіздің жаңағы өзіңіздің қалай деп айтсам, фермаңызды сатып алу үшін ақшаңызды PLC Ultima монетаңызды основной балансқа салып дайындап қоясыз. Осымен Coinsbit биржа туралы түсірген видеоны тоқтатайын. Құрметті экранның ар жағында отырған бизнес әріптестер, міндетті түрде біздің командаға қосылу үшін интернеттің өздеріңізге беріп отырған мүмкіндігін пайдаланғаныңыз келсе, міндетті түрде біздің командаға қосылыңыздар. Ал егер бұны лохотрон мен пирамида деп ойласаңыздар, пока өзіңіздің ой санаңызбен жұмыс жасай отырыңыз. Себебі сіздің ой санаңыз өзіңізге табыс алып келетін, тағы да естеріңізге түсіргім келеді. Ой санаңызды қай кезде дамытасыз, сол кезден бастап сізге ақша түсіп бастайды. Міндетті түрде интернеттің беріп отырған мүмкіндігін пайдаланыңыздар. Coinsbit туралы сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып кетіңіздер. Өздеріңізбен бірге жұмыс жасауға әрдайым дайынбыз. Ең бастысы, бастаған әрекеттеріңізді тоқтатпаған қадамдарыңыз өздеріңіздің болашақ капиталдарыңызды жинақтайтын мүмкіндікке алып келеді. Видео ұнап жатса, міндетті түрде лайк басып кетіңіздер. Ұнамай жатса, дизлайк. Өз ойларыңызды комментарийға жазып, бұл видеоның интернет нарығына қазақстандықтарға, оның ішінде қазақ аудиториясына жетуіне өз үлестеріңізді қосып кетіңіздер, құрметті экранның ар жағында отырған замандастар.